Дана, ойыншықтарыңды жинамапсың ғой. Дана, сен тіпті мені естіп тұрған жоқсың ғой. Міне керемет, қандай әдемі. Тыныш, мен анамызға сыйлық жасап жатырмын. Қараш, қалай ойлайсың, анамызға ұнай ма? Өте әдемі болыпты. Бірақ бір нәрсеге қиналып тұрғаным. Қандай қиындық? Не жазарымды білмей тұрмын. Анашым, мен сені жақсы көремін деп жаз. Қаласаң, мен көмектесейін. Менің ойымша, мына 6 шарға анашым деп жазсақ, өте әдемі болады. Иә, иә, солай істейік. Мен ойлағаннан да керемет болатын болды. Суретім де әдемі болды. Рахмет, сен болмасаң қайтер едім? Бірлесе көтерген жүк жеңіл деп әжем бекер айтпайды ғой. Анама ұнайтынына сенімдімін. Жүр, ас бөлмеге барып, енді екеуміз бірігіп анамызға тосын сый жасайық. Ол тосын сый анамыздың сүйікті салаты. Мен ол салаттың жасалу жолын білемін. Жүр, бірге жасайық.